Баршаңызға қайырлы күн. Осындай керемет кекстер дайындайтын боламыз. Ұнаса лайк басып тіркеліп, қоңыраушаны баса кетіңіздер. Ол үшін бізге қажет болады 3 жұмыртқа. Сол 3 жұмыртқамызға шекер салып аламыз. Шекеріміз бен жұмыртқаны дұрыстап араластырып аламыз. Содан соң сүтімізді құямыз. Тағы да дұрыстап араластырып, майымызды саламыз. Маргарин немесе май. Содан соң тағы да араластырамыз. Ұнымызды алып, 1 қасық содамызды қосамыз, 1 шай қасық. Екеуін араластырып, ситадан өткізетін боламыз. Ұнымызды ситадан өткізіп алып, енді миксермен тағы да араластыратын боламыз. Мінекей осындай масса шығады. Өзіңіздің қалауыңыз бойынша изюм немесе вареный сгущенка қосуыңызға болады. Осылай құйып аламыз. Осындай кекстер шығады. Барлығыңызға ас болсын. Осылай лайк басып тіркеле кетіңіздер.